Сәлем, достар! Бүгін хрустящий хворост жасайтын боламыз. Дәмі керемет болып шығатын, тіл ерер, қол жетімді, тез дайындалатын хворост. Кеттік бірге жасайық. Үш жұмыртқа саламыз табаққа. Шым-шым тұз, 30-40 грамм көз мөлшерімен құмшекер. Жақсылап араластырып аламыз да. Қамыр елейміз. Үстіне ұн салып. Шамалап салып, араластырып аламыз. Мінекей қамыр елеп жатырмыз. Мына қамырымыз дайын. Пищевой пакетпен орап қоямыз. Жарты сағатқа тындырып қойып қоямыз. Немесе табаққа салып, төңкеріп қойса да болады. Мына зуалам дайын, оны екі бөлікке бөліп алып, екі зуала қылып дайындап аламыз. Мінекей зуаламыз біреуі дайын болды, мен екіншісінде дайын, оны орап қоя тұрамыз. Ал бірінші зуаламызды жайып аламыз, жұқа етіп жайып аламыз. Мінекей екі зуаланда бір дестен арасына ұн сеуіп, жабыспайтында етіп жая беруге болады. Мені бір зуалам дайын. Мені кескішпен немесе пышақпен бөліп асаңыздар болады. Мен арасын бөліп-бөліп алып жатырым. Шпажки керек, немесе сушидың палочки таяқшасы да болады. Мен жақсылап орап аламыз. Розочка хворст шығарамыз. Мінекей оралу барысы көрініп тұр. Жақсылап орап аламыз. Қатты емес аса. Мінекей алып мен айналдырып аламыз. Қол үйренгенде біріншісі, екіншісі енді осылай шығады. Ары қарай уже қол үйренген соң домалақ формасында сақтап қалуға болады. Мінекей 30 секунд немесе 1 минуттай үстіп араластырып тұрып жасап аламыз. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша ақшылтым, немесе сарғыштау, немесе қызғылтым қылып пісіріп асаңыздар болады. Ортасы піседі негізі. Бірінші бетінен екінші беттеріне ауыстырып алып тұруға болады. Астыдан жоғары, жоғарыдан үстіне қарай. Мінекей біздікі дайын болып шықты. Ас болсын. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі де тағы рецептермен бөлісетін болады.